Түркістан облысындағы газ тарату станциялары жылу беру маусымына дайындықты аяқтады. Өңірдегі 29 станцияның 9-ы биыл жаңғыртылды. Мамандар алдағы жылу беру маусымында тұрғындарды қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауға үндейді. Газпешті қолданар алдында түтін мұржаларын мұқият тексеріп, техникалық қызмет көрсету сапасын анықтап алу қажет. Себебі дұрыс қолданылмаған газ адам өміріне аса қауіпті. Былтыр аймақта 83 оқыс оқиға тіркелген. Соның салдарынан 186 адам зардап шегіп, 14 тұрғын ажал құшты. Газ жанған кезде жартылай мөлдір, көгілдір болып жану керек. Егер дұрыс жанып жатса, егер дұрыс жанбаған жағдайда ол қызғыл, сары, кей кезде қара болады. Бұл газ дұрыс жанбай, угарный газ бөлініп отыр деген сөз да. Бұл угарный газ деген сол бөлмедегі общий көлемнің 1%-нің өзі адамды өмірден озуына әкеліп соғуы мүмкін. Сондықтан бізде газ орнатылған бөлмелерде автоматты газ сөндіру системасы құрылғысы болады. Табиғи газ шықса өшіріп қояды. Газ пайдалану қондырғылары тұрған бөлмелерде желдеткіш каналы болу керек.